Ұстаз – ұлы тұлға. Ұстаз есімі әрбір жанның жүрегінде мәңгілік орын алады. Осы орайда Оқу ағарту министрлігі бастамшы болған «Ұстаз – ұлт шамшырағы, ұстазыңды құттықта» атты челлендж аясында 20 жыл бұрын бітірген түлек ретінде өзім білім алған, білімнің шырағын жағып, өмірімізге бағыт бағдар беріп, білім нәрімен сусындатқан Түркістан облысы, Шардара ауданы, Шардара ауылындағы Шоқан Уәлиханов атындағы мектебіме, есімдері алтын әріппен жазылған аяулы ұстаздарыма алғыс білдіремін. Әр сөзі жол көрсеткен жұлдыз, әр ісі үміт сыйлаған жарық ұстаздарымыз Шорабекова Айгүл, Рүстемова Сапаркүл, Юсупова Шолпан, Әлжанбаева Ұлжалғас, Ахметова Ақсұлу, Сейдалиева Ақбота, Төлегенова Сапияхан, Жүнісбекова Замира, Досанова Мираш апайларыма және Дәуренов Мұса, Тойтанов Ерғожа, Маханов Ешан ағайларыма шексіз алғысымды білдіремін. Сонымен қатар әліппені алғаш үйреткен алғашқы ұстазым Сапаркүл апайдың зейнеткерлік демалыстағы Әсия, Ғалия, Ажар, Сұлушаш, Рита апайларының да еңбегі мәңгілік жадымда. Бүгінгі таңда мектептің тізгінін ұстап, ұлттың ұлы болашағын тәрбиелеп отырған мектеп басшысы Жанат Әуелтайұлы және өзіңіз басқарып отырған ұжымды Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еңбектеріңіз жемісті болып, шәкірттеріңіздің әр жетістігі сіздерге қуаныш пен шаттық сыйласын. Осы челленджді өз сыныптастарыма және мектептің барлық түлектеріне жолдай отырып, ұлағатты ұстаздарымызға деген ризашылығымызды бірге жеткізейік дегім келеді.